Бұл курстардың ұзақтығы 40 академиялық сағатты құрайды. Бүгінгі таңда 13700 мұғалім арнайы оқудан өтті. Олардың барлығына білім алғандарын растайтын сертификаттар табысталды. Обучение проходило по оқыту 5 модуль бойынша өтті. Онда қашықтан оқыту форматында оқу процесін ұйымдастыру тақырыптары. Сондай-ақ, қашықтан оқытудың және оқушылардың оқу жетістіктерін бағалаудың ерекшеліктері қарастырылды. Әр мұғалімнің жыл соңына дейін осы курстан тегін өтуіне мүмкіндігі бар. Сондай-ақ, жоғарғы оқу орындарының студенттері, яғни болашақ мұғалімдер де оқи алады. Материал курса был очень курстың оқыту материалдары өте қызықты, пайдалы және түсінікті болды. Мұғалімдер жаңа білім алудың уақыты мен үрдісін өздері таңдады. Интернет сервистермен жұмыс істеу үшін онлайн сабақтарды жоспарлау және оны өткізуге ерекше назар аударылды. Алған білімім оқушылармен онлайн сабақ өткізген кезде үлкен көмек болатынына сенімдімін. Мамандардың айтуынша, бұл курстарда маңызды мәселелердің бірі мұғалімдердің ата-аналармен өзара қарым-қатынасы қарастырылған. 24 тамыздан бастап бақытты ата-ана және табысты бала тақырыбын қамтитын қашықтан оқыту семинарлары ұйымдастырылады. Мұнда ата-аналар қашықтан жұмыс істеуді және балаларға үйде сабақ оқуға қолайлы жағдай және психологиялық атмосфера жасауды үйренеді. Абзал Азаматұлы, Айгерім Сүлейменова, Василий Вережников, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.